Türkiye'de zilzala bolgan aumaktağı balalar 1-ci Nauruzdan bastap kayta oqıydı. Qazır oğan qatısı yumdasturu jumıstarı jürüp jatır. Sondayaq 1700 üydün qurlısı bastaldı. Bul turalı Türkiye'nin Qazaqstandağı elşisi Ufuk Ekidji aytı. Elşi qiyin kezde kömek qolun sozgan üçin Qazaq xalqına alqıs bildirdi. Tolğıraq tilşimiz Sündet Oralbek aytsın. Қазақстаннан Анадолуға 250 тонна гуманитарлық көмек берілді. Оның ішінде шатырлар, көрпе төсек пен жеке гигиеналық заттар бар. 1.3 миллион баттаниє. Заттай көмектің бөлек Қазақстан тұрғындары ақшалай көмек көрсетті. Осы уақытқа дейін жер сілкінісінен зардап шеккендерге арнайы ашылған ресми шотқа шамамен 5 миллион доллар ақша түсті. Уфу Гекеджи қазір елде 1858 бала патронаттық бақылауда екен. Оның 200-нің әлі жеке басы анықталмағанын айтты. Депрем бөлгесінде жер сілкінісі кезінде жетім қалған балалар қазір мемлекеттің бақылауында. Бұл балалардың жеке басын анықтау және құжаттарын қалпына келтіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Оларға психологиялық көмек көрсетіледі. Бұл балалар басқа елдерге асырап алуға жіберілмейді. Олар Түркиядағы туыстарының отбасыларына орналастырылады. Балаларға стрессті жеңуге көмектесу үшін еріктілер күн сайын әр түрлі іс-шаралар өткізуде. Олардың көпшілігі ата-анасынан, бауырларынан айырылған. Біздің жұмысымыздың ең жақсы бөлігі бұл балаларға психологиялық жарасын жеңуге көмектесу. Сондықтан біз осындамыз. Біз олармен бірге шатырларда тұрамыз. Олардың бақытты жүзін көрсек, біздің де көңіліміз жай табады. Олар ауыр жарақат алған. Осындай ауыр жағдайда жақындарынан айырылғаннан кейін оларға көмектесудің бірінші жолы олармен тіл табу. Басқа адамның да олардың қиындығын сезіне алатынын көрсету. Бұл емдеудің ең алғашқы қадамы. Түркияда қазір ғимараттарға келтірілген залалды анықтау жұмыстары жүріп жатыр. Бүгінге дейін 1 миллион 188 мыңға жуық ғимарат зерттелді. Оның ішінде 156 мың ғимарат қираған немесе құлау қаупінің алдында тұр деді елші. Ал халық шатырлар мен контейнерлерде тұрып жатыр. Апат аймағында 301289 шатыр мен 6375 контейнер қойылған. Қалада тұрғын үйлер құрылысы басталды. Ал Қазақстаннан тағы 100 киіз үй жіберу мәселесі қарастырылып жатыр. Сүндет Оралбеков, Ернұр Халелов, Астана Таймс.